Екі жақты дауға ұласқан мәселе. Гоголь көшесіндегі 42-ші пәтерлі тұрғындары жапсарласқан құрылысқа қарсы. Үй астында алдымен автосервис болған. Ол аздай кәсіпкер үй алдына енді екі қабатты автошеберхана тұрғызбақ. Онсыз да жүріп тұрар жер қалмады деген тұрғындар жаңа құрылысқа қарсы. Дабыл қаққан тұрғындардың айтуынша, енді есік алдындағы екі қабатты шеберхана маңынан сол жердің иесі тағы құрылыс жүргізбек. Айтуларынша, ол жерде мойынша салу жоспарда бар. Жұрт есік алдындағы құрылыс нысанына жақын орналасқан сарайлар үшін алаңдаулы. Осылайша наразы тұрғындар өз кезегінде тиісті органдарға шағымдарын жеткізіп жауап күтіп отырмыз дейді. Осы жерге душ салам, не салам деп, мына жерде күні бойы машина жүреді, олай былай жүреді. Балалардың ойнайтын жері жоқ. Даже басып кете жазады мына. Мына сантехниктер келеді, ұрысып не боқтасып, мына жерде сиеді, тышады, бәрін үндемеді енді шыдады қанша міне. Мынаны салды. Енді екінші этажды салып жатыр немене. Қазір и такта машина көп. Екінші этажды салса қаншама машина болады. Вообще жүруге болмайды. Ал автодүкен мен автошеберхана иесі ол жерде құрылыс жүргізу жоспарда жоқ деп ақталды. Барлығы заң аясында болады дейді. Ситуация сложилась потому что бұл жерде мәселе біздің тиісті жерімізге жақын сарай орналасқан тұрғыннан түсініспеушілік туындауда. Біз ешқандай құрылыс жүргіземіз деп отырған жоқпыз. Тек өзімізге тиесілі жерді қоқыстан тазартуға мүмкіндік берсе болды. Шу шыққан мекенжайға Қарағанды қаласының сәулет бөлімінің маманы да келді, бірақ нақты жауап айта алмады, себебі құрылыс жүргізуінде өтініш түспеген екен. Бүгінше осы ғимараттың қасына салынайын деп жатқан пристройка дейді ғой, соны құрылыстарын заңды заңсыз екен қарастырып көріп нәтижесін шығарамыз. Бүгінше мен комментарий айта алмаймын, қандай заңды ма заңды емес пе екен. Қайыргелді Құсайынұлы, Рустам Бараев, Наталья Зайцева, 5-арна.